Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетіне Қазақстан Республикасының парламенті мәжілісі мен мәслихаттары депутаттарын кезектен тыс сайлауында дауыс беру үшін үш сайлау учаскесі жұмыс істеуде. Қазұу аумағында нөмірі 258, нөмірі 259 және нөмірі 568 сайлау учаскелері өз жұмысын жергілікті уақыт бойынша сағат таңертеңгі 7:00-де бастады. Дауыс беру кешкі сағат 20:00-ге дейін жалғасады. Әл-Фараби атындағы Қазұудың басқарма төрағасы ректоры Жансүй Түймебаев пен Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері профессор ғалым Төрегелді Шарманов қалашықтағы нөмірі 259 сайлау учаскесіне барып, алғашқылардың бірі болып дауыс берді. Университетте орналасқан учаскелік сайлау комиссиясында бекітілген тізім бойынша жергілікті тұрғындар мен қазу ұжымы, сондай-ақ студенттер саяси науқанға белсенді қатысып, өз таңдауларын жасауда. Сайлау учаскелер жабық кабиналар мен ұйымдастыру техникасымен жабдықталған. Сондай-ақ учаскелерде мүмкіндігі шектеулі жандарға арналған орындар да қарастырылған. Қазақстан ма? Жастарға сендегі өмірлерің сәттілікті, ұзақ бақытты. Мен Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің экономика факультетінің 2-ші курс студентімін. Өзім таңдаған партиям алдағы уақытта жастарға үлкен өздерінің көмегін тигізетін ойдамын. Бірінші жағынан жастарды қолдайды, жастардың идеясын қолдайды деген ойдамын. Екінші жағынан осы жатақхана мәселесі тағы да басқа да студенттердің басындағы мәселелерді шешіп береді деген ойдамын. Мен Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің студентімін. Атым Арай болады. Және де ертең бізде сабақ жоқ. Сондықтан осы сайлауға ертерек келіп өз дауысымды беріп, ауылға қайтып қала жатырмын. Сайлау барлығы әділ түрде өтті. Барлығы жақсы. Жалпы сайлау әділ болып жатты. Сайлаудың ең маңыздылығы менің ойымша жалпы Қазақстанның дамуына, көркеуіне үлес қосуда деп ойлаймын. Мен филология факультетінің 2-ші курс студентімін және де мен де алғаш рет өзім таңдауым жасадым. Өзіміз таңдауымыз жасағымыз келді. Және де еліміздің болашағы біздің қолымызда деп ойлаймын. Сол себепті өзіміз таңдауымыз жасадым. Мен бүгінгі сайлауда өз таңдауымды жасадым және мен бұл партияма толықтай сендімін. Еліміздің жарқын болашағы үшін көптеген қызметтер жасайды деп сендім. Сайлау жақсы өз тәртібімен өтіп жатыр деп ойлаймын. Сайлауға келдім, өз таңдауымды жасадым, барлығы жақсы болады деген үміттемін. Дауыс бердім, таңдауымды жасадым. Сайлау барлығы әділ өтіп жатыр, өзім дауысымды өте жақсы беріп шықтым, ешкім кедергі келтірген жоқ. Өз дауысымды бердім, әрбір қазақстанның міндеті деп ойлаймын.